Сәлем достар, біз бүгін тауық еті қосылған бәліш пісіреміз. Алдымен 100 грамм майды ертіп аламыз, оған 1 штук жұмыртқа саламыз, араластырамыз. Одан кейін 150 грамм қаймақ саламыз. Енді електен ұнымызды өткіземіз. Енді барлығын араластырамыз осылай. Қамырымызды жақсылап илеп болғаннан кейін холодильникке 15-20 минутқа салып аламыз. Болмаса сразу жасай беруге болады. Менде мында туралған тауықтың төс еті. Біз оған 2 штук картошкамызды турап саламыз кубиктап. Енді мында біз қамырымыздың бір бөлігін үлкендеу қылып кесіп аламыз. Жаңағы кескен үлкендеу қамырымыз бұл пирогтың асты болады. Кішірегін үстіне жаямыз. Осылай қамырымызды 2-3 мм қалыңдықпен жайып аламыз және салмамыздың барлығын салып шығамыз. Енді қамырымыздың екінші бөлігін алып жаямыз. Енді үстіне жаңағы қамырымызды салып, жан-жағын ақырындап жабыстырып шығамыз. Одан кейін мен осылай айналдырып түйіп шықтым. Бір штук жұмыртқаның сарысын үстіне салып, жағып шығамыз. Енді бетіне кунжут сеуіп шығамыз. Енді біз духовкаға 180 градусқа 40 минуттай пісіріп аламыз. Ас болсын.